Şege, bul sen misin? Tezletip bir gel Şege. Tülügen, sen misin? Şege, menin kaşuma kümükteş. Bul jerde kala almayım. Men Jibektin kasında bolu kerekpin. Tülügen, ne üşün? Әкен жақын арада сабасына түсіп, өз ақсені босатан. Егер сен қашып кетсең, ол ашуланып, ақмақтық жасауы мүмкін. Оның үстіне арқамдағы жарым әлі де жазылмаған. Оның ашуы басылған сәтін күтіп отыратын уақытым жоқ. Біз үшін әрбір уақытымыз өлшеулі. Мен қайтып келем деп уәде бергендіктен, басқаша жасауы мүмкін емес. Мен қайтып келдім, Алдияр. Еш нәрсеге қарамастан, жауынгерлермен саған көмекке келдім. Бірақ бұл жолы мен аңқауланбай, саған шарт қоятын болам. Өзім де солай ойлап ем. Шартыңды айта бер. Егер мен сенің жауларыңды қырып, саған жеңісті алып берсем, қалыңдық ретінде маған қызың Жібекті берем деп уәде бер. Жақсы, Бекежан. Мен саған қызымды тұрмысқа беремін деп уәде етем. Міне, енді мен ризамын. Сенің сөздеріңді бәрі естіді. Менің әскерлерім де, сенің жұртың да. Мен саған тағы да қызмет көрсетуге әзірмін. Айтқан сөзіңде тұрасың деп ойлаймын. Мен де келісімдегідей, өз міндетімді атқарамын. Сөйтіп келісеміз.
Өкпелеп жатырсың ба? Ал сен дұшпандарым жаққа ауып кеткендігін қаншалықты жаныма бататын ойламадың ба? Там құрса қарта кенде аясаңшы. Сен ойласам жүрегім қарсы айырылатындай. Шектілердің сол қызын қайтейін деп ең. Мен саған лайықты жарды ауып берем. Тұрсаңшы енді, сенімен әкең сөйлесіп тұр ғой. Не? Тағы сенсің бе? Қалайша дәтің барды. Қалайша оны босатып, қашып кетуіне жол бердің. Сені сабағандар аз болды ма? Олай болса, лайықтап тұр. Жазаңды бергіземін. Ал сенің жазаң өлім. Босқа үре болып тұрсың, Базарбай. Әй! Беттер менде. Әй, мен сені өлтірем. Есікташ! Мен саған айтып тұрған жоқ ма? Күлттер менде де... Тез арада есікташыңдар! Міне қызық болды. Тек қоршауда ғана сенен тұғылуға болады екен, Базарбай. Кешір, бірақ бәлкім сен өз ұлыңның айтқандарын ой елегінен тағы да бір өткізерсің. Менің ойымша ол дұрыс жасап жүр. Рудың басшылығы ақылдан адасқан кезде өзіміз шешім қабылдауға тура келет, Базарбай. Сенің ұлың сенен де ақылды болып шықты. Және оны алған бетінен қайтара алмайсың деп ойлайын, Базарбай. Маған қашуға көмектесші. Біраздан кейін әкеңнің ашуы басылып, өз ақ сені босатады. Күтетін уақыт жоқ, әр уақыт қымбат. Бекежан Сарлыбайдың ауылына қайтып келеді. Сарлыбай, саған көмектесу үшін қайтып келдім. Мен сені күттім, Бекежан. Бірақ менде енді бір шартым бар. Егер жауды жеңсек, маған қызың Жібекті бересің. Мен келісемін, Бекежан. Сенің сөздеріңді бәрі естіді. Өз сөзіңде тұрасың деген үміттемін. Ал енді мен келісіміміздің маған тиесілі бөлігін орындауым керек. Олым, сен ренжіп қалғансың ба? Олымның дұшпаным жағына ауып кеткенін көру маған оңай болды дейсің бе? Қартыңды аясаңшы, жүрегімді сыздатпа. Бұл шектінің қызын ұмыт, мен саған нағыз қалындықты тауып беремін. Әкең сенімен сөйлесіп жатқан кезде тұрсаңшы? Мүмкін емес. Оның қашып кетуіне қалай жол бердің? Жылдам маған есікті ашыңдар. Базарбай, бекер аптықпа, есіктің кілті менде.
тек тордың артында ғана сенен тығылуға болады екен. Рудың басшылығы ақылдан адасқан кезде шешімді басқа біреу қабылдауы тиіс. Базарбай, сенің ұлың сенен де ақылды болып шықты. Оны алған бетінен қайтара алмайсың.